өзге ақпарат алматы облысының еңбекші қазақ аудандық маш жүргіз жүргізуші қағып кеткен төрт оқушы қыздың бірі қайтыс болды бұл ақпаратты облыстық денсаулық сақтау басқармасы растады Тоғы жасар қыздың өмірі үшін дәрігерлер 12 күн күрескен өкінішке қарай оқушының алған жарақаты тым ауыр болғандықтан жүрегі тоқтаған ал ауруханада жатқан екінші қыздың жағдайы өте ауыр комадан есін жимапты ол жасанда желдету аппаратына қосылған ал үшінші оқушы облыстағы балалар ауруханасында әлі ем алып жатыр еске салсақ оқиға наурыздың екісі күні болған еді 54 жастағы қорам ауылының тұрғыны ащы суға сылқия тойып мектептен қайтқан оқушыларда қақпеткен кеткен болатын